Қызылорда облысында индустриал-инновациялық бағдарлама аясында ашылған газ турбиналық электр станциясы бүгінде алып өндірістік кешенге айналды. Құны 19,5 миллиард теңгеге бағаланған жобаның 70% Қазақстанның Даму банкі қаржыландырған болатын. Бизнес-жоспарды іске асырушы компания 3 жылдың ішінде 2 миллиард киловаттқа жуық электр энергиясын өндірді. Ауқымды жобаның алғашқы кезеңін сәтті орындаған кәсіпорын енді екінші қадам жасауды да жоспарлап отыр. Ақшабұлақ кенішінде орналасқан электр станциясының номиналды қуаты сағатына 87 мегаватт. Кәсіпорын жылына 185 миллион текше метр ЛСП газ пайдаланады. Негізгі 3 газ турбина облыстың электр энергиясына деген тәуелділігін азайтуға сеп болды. Кәсіпорында қазіргі таңда 60 шақты жұмысшы тұрақты еңбек етуде. Білікті мамандар шоғыры өткен жылы қыс мезгілінде 40 градустық аязда сағатына 103 мегаватт энергия өндіріп, рекордтық көрсеткішке қол жеткізді. Жалпы өндірілген электр қуаты 6 желі бойынша таратылып, мұнай кеніштерін электр тоғымен қамтамасыз етеді. Мы передаем электрическую энергию. Екі желі арқылы Құмкөлге электр энергиясын жеткізіп, әрі қарай басты магистральға қосылады. Төрт желімен Ақшабұлақ, Нұралы кеніштерін қуатпен қамтимыз. Осы уақытқа дейін ешқандай техникалық ақаулар мен апаттық тоқтаулар болған емес. Бүгінде мұнай кеніштерінен 560-570 градус температурада қалдық газ шығып жатыр. Соны тиімді пайдалану мақсатында кәсіпорын жобаның екінші кезеңін жүзеге асырмақ. Нәтижесінде қосымша 37 мегаватт қуат өндіруге мүмкіндік туады. Біз қосымша бу қондырғыларын орнату арқылы өндіру көлемін 80-нен 124 мегаваттқа жеткізуді көздеп отырмыз. Жоспарымызды іске асыру үшін алдымен газ бағасы тұрақтану керек. Жоба жөнінде Қазақстанның Даму банкісімен келіссөздер жүргізілуде. Станция Америка, Жапония, Финляндия елдердің ең озық қондырғыларымен жабықталған. Соның негізінде ЛСП газ зая кетпей, қалдықсыз кәдеге асырылады. Аймақ экономикасына зор үлес қосқан кәсіпорын экологиялық тиімділігін де дәлелдеді. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Әлхайдар Тұрлыханов, хабар, Қызылордадан.